Қазақстан үлкен ойын тұжырымдамасынан түбегейлі бас тартады. Бұл туралы бүгін Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов мәлімдеді. Еліміздің 2015 жылы ұстанған сыртқы саясатын қорытындылай келе, ол Қазақстан мен Орталық Азия елдері қандай да бір ойындағы қол бала еместігін атап өтті. В связи с таким активным. Жоғары деңгейлі шетелдік делегациялардың жасаған бірнеше іс-сапарынан кейін әлемнің кейбір сарапшылары біздің өңірде үлкен ойындар туындап жатыр дегенді айта бастады. Қытай, Ресей, Түркия, Үндістан, Жапония, ақш және Еуропа көшбасшыларының сапарлары оларға үлкен ойын туралы ой салды. Осы ретте мен Қазақстанның үлкен ойын тұжырымдамасынан түбегейлі бас тартатындығын атап өткім келеді. Сыртқы істер министрлігінің мәліметі бойынша 2015 жылы Қазақстан Республикасының президенті 13 елге сапарлап барды. Біріккен ұлттар ұйымының 70 жылдық мерейтойына арналған жиынында баяндама жасады. Бірқатар Еуропа елдеріне барып, жетекші кәсіпорындардың өкілдерімен де кездесті. Сапар барысында 21 триллион теңгенің 300-ге жуық келісім шарты жасалған. Келер жылғы елбасының шетелге жасайтын іс-сапарлары әлі нақтыланған жоқ. Себебі алдағы жылы маңызды оқиғалар көп. Солардың бірнешеуін атап өтсем. Наурыздың соңында Вашингтонда өтетін ядролық қауіпсіздік жөндегі саммитке ақш президенті Нұрсұлтан Назарбаевты шақырды. Ал сәуірде Түркияда Ислам ынтымақтастық ұйымының саммитіне қатысу жоспарланған. Ташкентте Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті өтеді. Сонымен қатар Еуразиялық экономикалық одақ аясында жиі кездесулер болады.